үкіметтік емес ұйымдардың қоғамдық тәртіпті сақтаудағы рөлі. Бүгін Нұр-Сұлтан қалалық ішкі істер департаментінің қызметкерлері үкіметтік емес ұйым өкілдерімен кездесу кезінде осы тақырып талқыға түсті. Кез келген қылмысты алдын алуға болады. Олар үшін, ол үшін қоғамдағы тәрбиелік мәні бар дүниелерді насихаттау жоғары болуы тиіс. Сол үшін полицейлер елорданың 40-тан астам үкіметтік емес ұйымдармен байланыс орнатқан. Қазақ қызы институты бұл қыздарды инабаттылыққа, тәрбиелікке, дәстүрге тәрбиелейтін институт жетекшісі Әбден Қарақат жақсылық қызы. Ол қысымен де көптеген осы ішкі істер органдары, әсіресе біз полиция департаменті көптеген жұмыстар жүргізіп жатырмыз бүгінгі таңда.